Ustazlar, okuvchilar, bugungi savodchilik fest o'yinga xush keldingizlar. Endi bu o'yinda boshlab turib, sizlarga savol qo'yib turib, huquqiy savodchilik deganda qanday tushunasizlar? Har komanda bir-biridan bir javob bersa bo'ladi. O'z o'ylaringizda huquqiy savodchilik deganda qanday tushunasizlar? Kim javob beradi? Adam o'z huquqini biluvi, har adam o'z huquqlarini bilib, sanki saqlovi. Super yaxshi. Tag'i kimga qadar javob ber? Buni qo'rqav, buni tushunu. Ya'ni qo'rqav tushun. Сайысқа 4 команда қатысты. Әр команда өздерінің топ аты мен ұрандарын таныстырды. Сайыс шарды 6 турдан тұрды. Бағалау үшін 20, 30, 40 ұпай ұяшықтарын таңдап, сұрақтарға жауап беру арқылы бағаланып отырды. Бірінші турда заң сөздікшесі, яғни берілген терминдерге толық анықтама береді. Екінші турда сұрақ-жауап, сұрақтарға толық жауап береді. Үшінші, ой жалғау, яғни мақалдардың жалғасын табу керек. Төртінші, адасқан әріптерді орналастыру, термин сөздерге анықтама береді. Бесінші, құқық пе әлде міндет пе, берілген сұраққа құқық немесе міндет деп жауап бере алады. Алтыншы, заңда жауапкершіліктің төрт түрі бар. Қылмыстық, әкімшілік, тәртіптік және де азаматтық құқықтық. Оқушылар таңдаған ұяшықтағы сұрақтарға төрт жауаптың бірін таңдайды. Қортындылай келе, бірінші бас жүлде орында әділет тобы иеленсе, бірінші орында қоғам, екінші орында заң тобы иеленді, үшінші орында құқық тобы дипломдарымен марапатталды.